Get және take сөзі қазақша алу деген мағынаны білдіреді. Және бұл сөздерді қай уақытта қолданатынымыз туралы айтатын боламыз. Get сөзін бірінші кезекте екі адамның қатысуымен болатын сөздерде қолданамыз. Мысалы, get a coffee. Яғни, бір адам бізге кофе алып келіп береді, және біз оны аламыз. Get a high score. Бізге мұғалім жоғарғы бал береді, біз оны аламыз. Және де get a cold. Яғни, бізге бір адам тұмауын жұқтыртады, және біз оның тұмауын аламыз. Сол сияқты, біз get сөзін қолданамыз. Жүм мағынасы сатып алу деген мағынаны білдіреді. Мысалы, get a t-shirt, яғни футболка сатып алу. Және де үшінші мағынасы бір жағдайдан екінші жағдайға өткен кезде қолданамыз. Немесе болу деген мағынаны білдіреді. Get angry, ашулы болу. Get old, ескі болу. Get tired, шаршаңқы болу. Төртінші кезекте түсінгені туралы айтылған кезде get сөзін қолданамыз. Мысалы, did you get it? Yes, I got it. Сіз түсіндіңіз ба? Я, түсіндім, деген мағынаны білдіреді.